Аскар Ожензе, жалпы медицина факультетінің 342 топ студенті. Өкпе аускультациясы. Диагностикалық мәні өкпедегі патологиялық дыбыстарды анықтау. Біріншісі, ол бұғана үстіндегі аймақта симметриялы түрде аускультациялау. Симметриялы түрде екінші жағын. Келесі, ол кеуде сызығы бойымен, линия стерналис бойымен төстен 1 см бірінші қабырға аралықта аускультациялаймыз. Симметриялы түрде. Келесі сызық линия пара стерналис бойымен екінші қабырға аралықта төстен 2 см оң және сол жақта аускультация жүргіземіз. Симметриялы түрде екінші өкпені де аускультациялаймыз. Енді линия медиа клавикулярис бойымен үшінші қабырға аралықта аускультация жасаймыз. Енді науқастың қолын басына көтеруді сұраймыз. Және де симметриялы түрде кеуденің бүйір жағынан қолтық асты аймағында линия аксиллярис медиа сызығы бойымен 8-ші қабырғаға дейін аускультация жасаймыз. Симметриялы түрде екі жақтан. Енді кеуденің артқы жағынан жауырын үсті аймағынан аускультация жасаймыз симметриялы түрде, өкпе ұшы орналасқан жерден. Жауырын арасынан симметриялы түрде аускультация жасаймыз. Жауырын асты аймағынан. Қорытынды жасайтын болсақ, өкпе аускультация бойынша өкпеде вестибулярлы тыныс.